Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Альсейтов Амангелді Гумарович. 12-ші президенттік олимпиада, нөмірі 3-ші есеп. Тапсырма 5 есептен тұрады. Бұл математикадан президенттік олимпиаданың аймақтық кезеңінің тапсырмалары. 5 жұмысты орындауға барлығы 1 сағат 30 минут беріледі. Әрбір есептің дұрыс толық шешімі үшін 5 ұпай беріледі. Бүгінгі сабақта біз 3-ші есепті талдайтын боламыз. Есептің шарты: егер x көбейтілген y плюс y көбейтілген z плюс z көбейтілген x тең минус 1-ге болса, x квадрат плюс 5y квадрат плюс 8z квадрат артық немесе тең 4-тен теңсіздігін дәлелдеңіз. Шешуі: дәлелдеу керек болатын теңсіздікті мына түрде жазып аламыз. Яғни оң жағындағы қосылғышты 4-ті сол жағына шығарамыз. Біз білеміз, теңдеу мен теңсіздікте қосылғышты екінші жағына шығарғанда оның таңбасы қарама-қарсыға өзгереді. Яғни оң жағындағы плюс 4 сол жағына минус 4 болып шығады. Біз теңсіздікті мына түрге келтірдік. Енді қараңыздар, біз мына минус 4-ті 4 көбейтілген минус 1 түрінде жазып аламыз. Сосын есептің шартындағы мына теңдіктен минус 1-дің орнына сол жағындағы өрнекті қоямыз. Сонда нәтижесінде біз x квадрат плюс 5 y квадрат плюс 8 z квадрат плюс 4 көбейтілген, жақшаның ішінде x y плюс y z плюс z x жақшаны жабамыз, артық немесе тең 0 түріндегі теңсіздік аламыз. Соңғы теңсіздіктің сол жағында жақшаны ашамыз. Нәтижесінде x квадрат плюс 5 y квадрат плюс 8 z квадрат плюс 4 x y плюс 4 y z плюс 4 z x артық немесе тең 0 түріндегі теңсіздікке келеміз. Әрі қарай соңғы теңсіздіктің сол жағын мына түрде жазып алайық: x квадрат плюс 4 y квадрат, яғни біз 5 y квадраттың 4 y квадратын алдық, 1 y квадрат қалып қойды. 8 z квадраттың 4 z квадратын аламыз, 4 z квадрат бөлек қалып қойды. Плюс 4 x y-ді аламыз, плюс 4 x z аламыз. Және бізде берілгенді мына жерде қараңыздар, 4 y z шығып тұр. Біз 4 y z-ді 8 y z минус 4 y z деп жазайық. Бұны неге былай алғанымызды қазір түсіндіреміз. Былай шықты: қосу, x квадрат жазып қойдық, 5 y квадраттың 4 y квадратын жаздық, бізде бөлек y квадрат қалды. 4 x y тұр, 8 z квадраттың 4 z квадратын жаздық, оның 4 z квадрат мына жерге жазып қоямыз. 4 y z 8 жазып қойдық, бізде 4 болу керек, яғни минус 4 y z. Мұқият қараңыздар, егер біз мына соңғы өрнектегі ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, біз алдындағы теңсіздіктің сол жағындағы өрнекті алатын боламыз. Артық немесе тең 0-ден. Енді мен мынандай топтау жасайын. Қазір бұның не екендігін түсіндіремін. Қараңыздар, қосындының
kvadratın formülasını bilemiz. Al eğer kosılıkçılar sanı 2'den artık olsa, onda formula kalay buladı. A plus B plus C'nin kvadratı. Yani 3 kosılıkçının kvadratı. Ol birincisinin kvadratı. Kosu ikincisinin kvadratı. Kosu üçüncüsünün kvadratı. Kosılgan mümkün bulatın ikişelengen köbetimler. Yani 2 AB kosu 2 BC kosu 2 CA. Жалпы жағдайда мына жерде 3 емес 4 5 одан да көп қосылғыш болатын болса ереже біреу. Бірінші қосылғыштардың қосындысының квадраты тең болады. Әрбір қосылғыштың квадраттарының қосындысы қосу барлық мүмкін болатын 2 еселенген көбейтінділер. Яғни жақсан ішіндегі әрбір қосылғышты бір-бірімен көбейтіп шығамыз да алдына 2 деген коэффициент қоямыз. Енді қараңыздар. Осы ереже мына жолдағы мына өрнекке сәйкес келіп тұр. Қараңыздар, қазір ашып жазамын. Қараңыздар, бұл сары мен бояп қойған өрнек ол x плюс 2 y плюс 2 z-тің квадраты. Шынында да қараңыздар, мына жоғарыдағы ереже бойынша x-тің квадраты тұр, 2 y-тің квадраты 4 y квадраты тұр, 2 z-тің квадраты 4 z квадраты тұр, x пен 2 y-тің екіселенген көбейтіндісі 4 x y мына тұр, x пен 2 z-тің екіселенген көбейтіндісі 4 x z мына тұр, 2 y пен 2 z-тің екіселенген көбейтіндісі 8 y z тұр. Бұл түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Енді мынау өрнек бұл y минус 2 z квадраты. Шында да қараңыздар, y квадрат екіселенген көбейтінді минустан басына минус 4 y z тұр, және 2 z квадраты 4 z квадрат. Артық немесе тең 0-ден. 2 өрнектің квадраттарының қосындысы. Өрнектің квадраты еш уақытта терістен болмайды. Бұл өрнек артық немесе тең 0-ден. Тап сол сияқты мына айырманың квадраты да ол артық немесе тең 0-ден. Теріс емес 2 өрнекті немесе теріс емес 2 санның қосындысы теріс бола алмайды. Сонымен біз мына түрдегі теңсіздік алдық. Бұл теңсіздік мына теңсіздікпен мәндес, себебі біз тек қана мәндес төлемдер жасадық. Ал бұл теңсіздігіміз мына жоғарыдағы дәлелдеуіміз керек болған теңсіздікпен мәндес. Сонымен біз теңсіздікті дәлелдедік. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта 12-ші президенттік олимпиаданың 3-ші есебін толығымен талдадық. Берілген теңдікті пайдалана отырып, берілген теңсіздікті дәлелдеу керек. Біз қарапайым түрлендірулер және топтау тәсілін қолдадық, сонымен қатар қысқаша көбейту формулаларын қолдандық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.